қытайдың батысындағы шыңжаң ұйғыр автономиялық аймағының ақсу префектурасында қуаты жеті бүтін оннан бір балдық жер сілкінісі болды елдің зілзала жөніндегі желілер орталығының хабарлауынша дүмпу ошағы мен шекаралас үш тұрпан уезінде анықталған апаттан екі үй қирап пойыздардың жүрісіне тыйым салынды дегенмен қаза тапқандар жоқ ал ақштың геологиялық қызметінің хабарлауынша магнитудасы жеті балдық жер сілкінісі тянь шань тауларының бойында болып оны үрімші қашғар хотан алматы тұрғындармен бірге қырғызстан мен өзбекстан жұрты сезген